Семей қаласы мен еліміздің бірқатар аймақтарында жуырда ядролық медицина орталығы ашылады. Әзірге мұнда емхана тек Астанадағы республикалық диагностика орталығында ғана бар. Бұл туралы тұңғыш рет Елордада өтіп жатқан Еуразиялық ядролық медицина форумында мәлім болды. Мамандардың айтуынша, егер бұл сала қолға алынса, қатерлі ісік пен жүрек, сүйек, буын ауруларын тың әдіспен емдеп қана қоймай, қаражатты да үнемдеуге болады. Әлем ғалымдарының зерттеулеріне қарағанда, ядролық медицинаны дамытуға жұмсалған қаржы медицина саласындағы шығындарды екі есеге дейін үнемдеуге септігін тигізеді. Әрі Қазақстанда жылына орта есеппен 17 мың адам шалдығатын қатерлі ісік ауруларында жаңа әдіспен емдеуге мүмкіндік береді. Елімізде қазір 150 мыңнан артық адам онкологиялық диагнозбен есепте тұрады. Кейбір диагноз қоюға, мысалы, мүмкіншілік болмайды. Сол сәтте осы ядролық медицинаның көмегі болады. Өркениетті дамыған елдер, жаңағы Америка Құрама Штаты, Европадағы елдер, Жапония, Оңтүстік Корея, жалпы барлық сол елдерде кеңінен дамыған, тараған бағыт.